Ассалаумағалейкум достар, қалдарыңыз қалай? Бізде бәрі жақсы. Бүгінгі видеода алдында видеоның комментарийін жазып кеткен болатын, әтештерін қылттыршы деп. Сол бүгін әтештер қылттыратын боламын. Ал сіздер арнадан алыстамаңыздар. Ал біз кеттік. Әтешімді қазда тұрған жерге қойдым. Қазір қазымның жұмыртқасын бір шығарып кетейін. О, 4 жұмыртқа туған. Қазір күтетіңіздер. Міне әтешті тауықтарымды босататын боламын. Қырылса қырылады, қырылмаса көреміз. Бірақ қырылу керек. Жақсы-жақсы әтештерім. Менің міне көріп тұрсыздар, әтештерім көріп тұрсыздар. Тани ма екен бір-бірін? Кетіп көретін боламыз. Бісміллә. Қырылса қырылады, қырылмаса қырылмайды. Бәрі менің наныма келіп тұр енді. Бірінші әтештер әне, әне, әне. Айбаттанып тұр ма? Көретін. О, достар, қырылып жатыр. Қараңыздар. Ай, әдемі. Ай, давай, давай, айырып тастаңдар. Екеуі де өзімнің әтешім, өзімнің тауықтарымнан шыққан. Просто жездеме беріп тұрған болатынмын. Ай, әдемі, мынау не істеп тұр? Давай, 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 кім ұтады екен? Кім ұтылады, сол уже болды ғой. Уже чумарик болып қалады, уже чорт болып қалады. Жақсы қырылып жатыр. Пока что менің өзімнің бұрынғы әтешім ұтып жатыр. Қоңыр әтеш. Жоқ, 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 бірдей, бірдей. Равный бой болып жатыр, қараңыздар, достар. Мына тауықтар, зрительдер қарап тұр. Екеуі шаршап қалды, көрініп тұр шаршаған. Мына тауық менің қасыма келіп тұр. Келіп тұрмын ғой, уже танымай қалған бір-бірін. Уже шаршап қалды. А, иә, көрсетемін. Шаршап қалды. Уже қанап жатыр ана несі. Тоқтату керек сияқты да. Болды, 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 болды. Болды. Қой, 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 болды. Болды, болды, нормально. Ұтты. Бұл жолы ұтқан мына әтеш. Кете бер. Қырылып жатыр. Өздеріңіз комментарий айттыңыздар ғой. Әтештің қырылдытшы, қырылдытшы деп. Міне достар, бәрі жабылып жатыр бір-біріне. Міне қараңыздар. Өте мықты бой. Бұндай ешқай жерде көре алмайсыздар. Негізі өйтіп қырылып тұруға болмайды. Қырылып тұрмаңыздар өйтіп. Просто сіздер айтқан соң қырылып тұрып жатырмын. Уже өшіп қалды мына әтешім. Барлық әтешім бұған жабылып жатыр. Кетші болды. Қырылып жатыр, қаздарыма нан беріп жатсам. Өйтіп қайталамаңыздар. Сіздер қырылып тұрмаңыздар енді. Өзім әтешім просто бір-бірін екі айдан кейін көріп тұр, ұмытып қалып тұр. Бірге жабылып кетіп тұр, негізі бір өздерімен де қырылады, бірақ ондай қатты қырылмайды, бірақ ана кәдімгі қансыратып тастады. В общем, дерзкий болды, достар. Кәдімгі дерзкий бой болды. Кім ұтқанын білетін шығарсыздар енді, бәрі жабылып кетті ғой. Шаршап қалды сосын ана сары әтеш содан ұтылып қалды. Негізі бірге бір шыққанда нормально болатын еді. Бірақ ода да ұтылды енді, базар жоқ. Бірақ жақсы бой көрсетті. Қасымды қараңыздар, қасымда тұр. Еркек қасым. Қара, кешегідей нандарын беріп жатырмын. Ішім солай, достар. Тағы да қырылып жатыр. Мынау уже басқа әтеш. Соның әтешімді құрсын. Шаршататын болды ғой. Енді сіздер айттыңыздар қырылды деп. Жоқ, базар жоқ, сары әтешім. Манадан бері 3-4 әтешпен қырылып жатыр енді. Болды, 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 қой, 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 болды. Болды. Қырыла бермеңдер өйтіп. Болды, саған айтып тұрмын ғой, болды деп. Кетпе, өзің жолыңа жүре бер. Тиіспеңдер, болды, бірге бір шығу керек. Ой, ема. Әне көрдіңіздер ғой, жауып кетіп тұр. Шакал. Шакалдар бұлар, қараңыздар. 6 әтеш бір әтешке жабылады енді, қаша керек қой. Қашу да дұрыс енді. Таяқ жеді ғой. Болды. Қараңыздар, кілең зверилер ғой менің әтештерім. Кілең қырылысқа келетін. Міне өзі мынау чумарик болып қалды. Достар. Міне мен әтешім. Сары шаршап қалды енді, базар жоқ. Достар, бірақ мына қанды ютубта көрсетуге болмайды, сондықтан қазір бұны монтаждан не істеп тастаймын. Бірақ жаман қанап жатыр. Мына басы үстіндегі мына несі. Достар, егер де видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып, қолдап кетсеңіздер, сіздердің заданияларыңызды орындадым. Сіздер өз әтештеріңізді қырылттырып көрдіңіздер ме? Енді мен әтешті қырылттырғаннан енді басын жуып алайық. Дегенім уже бас қан болды ғой, бірақ әтешін қырылып болғаннан кейін осылай салып қойдым. Суын беріп, үстін кішкене салқын сумен не істерім енді, басын қазір жуып алу керек қанын. В общем, сол бәрі жабылып кетті ғой енді, бірге бір шыққанда достойный болатын еді негізі. Бірақ сонда да қызық болды деп ойлаймын. Әтешім қырылып болғаннан кейін, басын жуып болғаннан кейін, бір әтеш кіріп кетті, тағы да қуып жіберейінші. Қырылмас. Әтештердің бәрін мына жаққа шығарып тастап тұрмын, өзім осы жерде отырмын адам бері. Мына әтешім өзіне келіп алсын деп. Түсіндіңіздер ғой үшін. Мына әтештер келе береді ғой. Күтіп отыр. Ей, шт, шт. Ей, шт, ей. Шт. Осы жалғыз өзім күзетіп отыр маған осыны. Енді сіздер айттыңыздар қылт деп, қылттым, әтештерімді қылттырдым. Енді бұны қалай достастыруға болады енді? Олай қырыла берсе бір-бірін өлтіріп қояды бір күні. Соны айтып кетсеңіздер комментарияға, жақсы болар еді. Көрдіңіздер ғой қандай жаман қырылғандарын енді. Комментарияға жазып кетіңіздер ойларыңызды. Қалай осы видео ұнады ма, ұнамады ма? Қалай шықты видео? Қандай қателіктер болды, айтып кетсеңіздер. Қош, сау болыңыздар.